12 жасқа толған балаларға арналған. Армардақ тағайын қадірменді спорт сүйер қауым эфирде бәйге алдады дегендей аптағымдағы спорттық оқиғаларға шолу жасайтын боламыз. Хабар цигінде мен Мақсат Карбай, біз шолуымызды бастаймыз. Мұз айдыны спорт кешенінде волейболдан жасөспірімдер арасындағы республикалық чемпионат өтіп жатыр. Онда 4 облыстан келген 7 команда чемпиондық атақты сарапқа салды. Ел біріншілігіне 2005-2006 жылғы жастар қатысуда. Жалпы жасөспірімдер жарысы 4 мезгілде 4 мәрте өткізіледі. Қызылордадағы қысқы турнир 4 тартыстың алғашқысы саналады. Командалар айналмалы жүйе бойынша ойындар өткізіп, балдық жүйе бойынша мықтын анықтамақ. Ал чемпионаттың әділ әрі кәсіби өтуі үшін жоғары және халықаралық деңгейдегі төрешілер тартылған. Біздің мақсатымыз Қазақстан құрамасын дайындау, жас кезден бастап балаларды спортқа бейімдеу. Сыртта болмай, басқа жерде болмай. Дене шынықтырып, салауатты өмір сүруге осындай мақсатымыз қойып отыр. Қызылорданың дайындығы өте керемет. Жарыс қабылдауы бұл тек қана бірінші рет емес, бұл бірнеше рет Қызылорда қабылдайды. Өзінің еще жоғарғы лигада команда бар, Қайсар деген қыздар ұлдар командасы. Олар да өзі 5 тур жыл бойынша, сезон бойынша, сол 5 турды қабылдап, осы жақсы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Үлкен рахмет. Жарыстың жылдан жылға ауқым артып, географиясы кеңейіп келеді. Әуеді баламанына қатысып жатқан топтардың әрісі Алтайдан, берісі Шымкенттен келген. 10 ойынша келдім. 2005-2006 жылғы баладар. Осы Қызылордаға келдік. Бүгін енді ойын көрсетіп, командалардың бәрі мықты. Ішінде енді әр команданың ішінде құрама Қазақстан командасына кіретін баладар ойнайды. Өте жақсы. Сол дайындық керек, сол осындай көп жарыстар өткізсе. Енді жылдан жылға волейбол енді ақырын дамып барады ғой. Дамығанда осы жас баладар. Қысқы чемпионатқа қатысып жатқандардың арасында осалы жоқ. Жастар арасындағы ұлттық құраманың ойыншыларынан бастап, кәсіби клубтарда өнер көрсетіп жүргендер де бар. Ал біздегі біріншілікке облыс атынан 2 бірдей команда жолдама алды. Дайындық жақсы, оқу жаттығу жиыны болды. Тренерлердің айтқанын орындадық, бұйырса жақсы ойнап шығамыз деп отыр. Қарсылас командалар өте жақсы. Шымкент, Тараз, Алтай командалары бар, өте мықты командалар. Жақсы қарсыласы болады. Жарыс 7 күнге созылады. Көп ұпай жинаған команда қысқы турнирдің чемпиондық атағына ие болса, кәсіби ойынмен көзге түскендер ұлттық құрамаға шақырту алады. Тоғызқұмалақтан мемлекет және қоғам қайраткері Нәлқожа Ергешбаевты еске алуға арналған ашық турнир басталды. Ұлттық ойындарды ұлықтауға бағытталған додада 80-ге жуық ойыншы өзара мықтыны анықтап жатыр. Жарыс 4 күнге созылады. Нәтижесі 12 қаңтарда жарияланбақ. Айта кетейік, қазіргі таңда аймақта спорттың бұл түріне бет бұрған жастардың қатары артып келеді. Қызылорда облысында облыстық өтіп жатыр. Ересектер арасында және жастар арасында бұл бөлініп жатыр. Алдағы Павлодар, Алматы облыстарында өтетін ересектер арасында чемпионатқа іріктеу ретінде болып жатқан жарыс. Бұл жарыстан орын алған спортшылар сол чемпионатқа жолдама алады. Жалпы жарыста 7 тур бар. Сол 7 тур бойынша 3 орын бар. Сол 3 орын алған адамдар чемпионатқа өтеді. Төретам кентінде алғаш рет самбо күресінен республикалық ашық турнир өтті. Жарысқа еліміздің 9 өңірінен 180 спортшы жиналды. Бозгілемде 2008-2012 жылы туған жас палуандар бақ сынасты. Турнир дарынды қолбасшы, тақуалығымен аңызға айналған әйгілі тұлға Жанғожа батырды еске алуға арналды. Жақсы, әлем чемпионына шейін, осы елімізді қолбасшы. Бақыр бабамыздың аруағы
Karşıca adam ışıkan yer, sosyopatı bir yerde jaksı, koğul kıyı, jaksı inovasyonlarına pektes. Samba, один из самых интересных видов борьбы. Самбо қызықты әрі тартысты күрес. Соңғы жылдары Қазақстан спортшылары бұл күрес түрімен әлемдік деңгейде белсенді түрде айналысуда. Біздің спортшылар мықты. Бүгінгі жарыста Байқоңыр қаласының спортшылары да бақ сынауда. Бұл әрине қуантарлық жағдай. Осы тұста мен біздің жаттықтырушыларға жас спортшыларды дайындап, жетелеп жүргендер үшін алғысымды айтқым келеді. Республикалық деңгейдегі турнирде күш сынасуға Алматы, Маңғыстау, Орал, Ақтөбе, Түркістан, Шымкент, Қызылорда облысы мен Байқоңыр қаласынан 180-ге жуық спортшы келді. Түрітам кетінде 2008-2011-2012 жылы туылған жас өспірімдер арасында бірінші мәрте өтіп жатыр. Осыны Құдай қаласа біз болашақта үлкен мемориал турнирі қылып өткізсек деген ойдамыз. Бұл жерде командалар қазір 9 облыстан келді қазір. Жалпы халықаралық әлемдік ареналарда ел намысын қорғайтын бозгілем шеберлері дәл осындай жарыстар арқылы тәжірибе жинайды. Турнирде бақ сынауға келген жас шеберлердің қай-қайсысы болмасын, жеңіске жету үшін аянып қалмайтыны көрініп ақ тұрды. Мен Чимірхан Мәт, Маңғыстау облысынан қырғақ санын күресте күресін өтті. Көп деген жасқа өрдім. 4 жыл Байқоңыр, Астана, Ақтау, көп Қостанай. Екі күнге созылған турнирде 7 салмақ дәрежесінде өзара мықтылар анықталды. Нәтижесінде командалық есеп бойынша Жаңақорған ауданының спортшылары бірінші орынды қанжығасына байлады. Екінші орынды қармақшылық және түркістандық команда иемденсе, Төретам кентінің спортшылары үшінші орынды місе тұтты. Қайрат футзал клубы 21 жастағы бразилиялық ойыншы Гегемен келісім шартқа отырды. Футболшымен келісім шарт мерзімі 2026-2027 жылғы маусымның соңына дейін жасалған. Бұған дейін Геге Минас футзал командасында тек өз елінде ойнаған. Қазақтың ұлттық ойыны асыға ату ЮНЕСКО-ның материалдық емес мұрасы ретінде танылып, тізімге кірді. Халықаралық сарапшылардың айтуынша, өскелең ұрпақ аталған спортты сақтау мен дамытуда басты рөл атқарады. Биг командасының бұрынғы ойыншысы Йозеф Фейвен Бауман жаңа Блит ұжымына қосылды. Бұл туралы сингапурлық ұйымның әлеуметтік желілерінде жарияланды. Биг соңғы 2 жыл ішінде 2022 жылғы Рубет кубогын жеңіп алып, тағы бірнеше маңызды турнирлерде жоғары нәтижелерге қол жеткізген болатын. Алайда 2023 жылдың жасында неміс клубы өз тізімін қайта құруды ұйғарып, 23 жастағы ойыншыны уақытша резервке жіберген еді. Қазақстандық теннисші Жібек Құлманбаева W50 Нанзабури турнирінің негізгі топтамасына кіру үшін өткен екінші кездесуінде жеңіске жетті. Ол жергілікті спортшы Пенгтарн Пилпуэчті 6-0, 0-6, 6-3 есебімен ұтты. Тайландтағы соңғы іріктеу турнирінде Құлманбаева қытайлық Лю Фанчжоуға қарсы ойнайды. Құрметті көрермен, бәйгенің бүгінгі айдары осы. Ал мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Байрақты бәсекелерді бәйгемен бірге бағдарлаңыз.